Алматыда көктемгі жұмыс жәрменкесі ұйымдастырылды. Халықпен жұмыспен қамту орталығының бастамасымен жасалған бос орын жәрменкесіне 100-ге жуық мекеме 800-ден аса жұмыс орнын ұсынды. Бүгін әлеуметтік және ұйымдастырушы мамандарға сұраныс жоғары. Тіптен құқық қорғаушылар да биылғы жылғы жәрменкеге алғаш рет қатысты. Мұндай қалалық жәрменке жылына 2 рет көктем және күзде өтіп тұрады. Оған қоса аудандық жұмыс жәрменкелері де ұйымдастырылып тұрады. Мысалы, өткен жылғы 2 бос орын жәрменкесінің нәтижесінде 400 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Бүгінгі жәрменкеге қатысып отырғандар негізінен мынау жоғарғы және орта оқу орындарының түлектері, сонымен қатар жұмыс іздеушілер және жұмыссыздардың барлығы шақырылып отыр. Енді келген адамдардың саны 2000-нан астапын деп ойлаймын. Бұл жұмыспен қамту орталығы бірлесіп өткізіліп жатқан жәрменке. Бұл жәрменке шын мәнінде де өзінің жақсы нәтижесін береді.